Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгінгі сабақта сіздерге мен сіздердің сұрақтарыңызға кері байланыс жасаймын. Яғни, көптен бері қойып жүрген сұрақтардың бірі, мына бұйымдарды бояған кезде сырты неге жабысқақ болып қалады дейді. Лакпен бояған кезде. Мынау қазір менде строительный лакпен боялған, яғни платинум деген лакты қолдандым. Сонымен боялған бұйым, 2-3 слой боядым. Осының өзінде сыртта өте андай қолға сәл жабысқақ болып тұр. Негізгі өте дұрыс сұрақ қойдыңыздар. Бұл сұрақты да мен қамтып өтуді жөн көрдім. Бүгінгі сабақ сіздерге пайдалы болады деген ойдамын. Сондықтан каналға тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыз. Ал ендеше бастайық. Достар, қараңыздар, мына екі бұйымға да лак жағылған, бірақ екеуінің бұлай ұстап көрген кезде әсері екі түрлі. Неге? Себебі, мына қараңыздар, мына дозатор толықтай лакпен қамтылған, және де өте сырты бір тегіс жылтыр, және де қолға жабыспайды ұстаған кезде. Бұйымдармен бірге қойған кезде де жабыспайды. Ал мынада сыртын байқасаңыздар, щетканың ізі бар, иә? Байқадыңыздар ғой? Щетканың ізі бар сәл, и былай ұстаған кезде кәдімгі қолға сәл жабысып тұратын сияқты көрінеді. И мына үстіне басқа бұйымдарды қойған кезде де былай алған кезде бір-біріне жабысып қалған сияқты болады. Егер сіздерде де сондай болып жатса, мына видеоны жақсылап қарап алыңыздар. Мен сіздерге бір әдісін көрсетемін қазір. Лактау бойынша мастер-классында айтқандай, мен платинум лагын, строительный лактардың ішінен платинум лагын қолданам дедім. Сонымен қатар, акцента фирмасының лагын да қолданам дедім. Осы платинумды қолданған кезде менде осындай болады, я жабысу болады. Мен оны болдырмас үшін, мен сыртынан тағы бір лак жағамын. Яғни ол қандай лак? Ол, бұны білетіндерде бар шығар. Тейр фирмасының лагы, глянцевый, акриловый лак. Бұл художественный лак, универсальный. Осы лакпен бояған кезде, мына бұйымдардың сырты өте әдемі, бір тегіс. И қолға да жақсылайтын болады. Бұны қалай қолданамыз? Бұған шамамен салмағына қарай. Қазір мына жерде өзі қанша грамм, өзі қаз көрген. 100 миллиграмм екен өзі. Сол салмағына қарай 10% су қосу керек, сумен араластыру керек. Сонда әдемі бір тегіс ол жағылады. И андай іздер қалмайды. Щетканыңызды басқасы қалмайды, бір тегіс шығады жақын кезде. Осы өзі негізі онсызды сұйықтау, сонда да ішіне аздап 10%-дай су қосу керек. Сонымен араластырылған менкі, қолдан көрдім бұны бірнеше рет. Сырты осыны жаққаннан кейін бұйымдар осылай болып шығады. Бір тегіс әдемі жылтыр. Сырты қолға жабыспайды ұстаған кезде, и бұйымдармен әрекеттескен кезде де бір-біріне жабыспайды. Бұны қалай қолданамыз? Бұны ең алдымен мен бірінші, екінші, үшінші, төрт, қанша слой жағамын өзі? 5-6 слой жағам ба, соның 4 слойын обычный строительный лакпен жағып аламын. Сосын ең соңғы 2 слойды мына лакпен бояймын. Сол кезде мұна бұйым кәдімде жылтырап, әдемі бір тегіс болып шығады, щетканыңызды білінбейді, ұстаған кезде қолға жабыспайды. Қазір мен сіздерге бояп көрсетемін, нәтижесін көресіздер. Міне, боялмаған түрін жақсылап көріп алыңыздар, ең соңында бояп, мен сіздерге қалай әсер ететінін көрсетемін. Бұған мен су қосып қойдым, қазір су қоспаймын. Басында ашқан кезде мен бірден 10% суды қосып алдым.
кәдімгідей шотканы батырып, кәдімгі лак жаққандай жаға береміз. Жұқа етіп жағу керек. Бұшылдатып жағуға болмайды. Соңғы осы екі слойды жақсаңыздар жеткілікті. Соңыңыз. Бұлай жарыққа көр осыңыздар болады. Қай жерінде қалың болып кетті, қай жерінде жұқа болып кетті, қай жерінде тимеді. Жарыққа, жарық кезде отырып бояған негізі өте сәтті шығады. Бақты. Лакпен бояған кезде барынша сол күндізгі уақытта боясаңыздар, өте андай әдемі шығады. Чем түнде бояғаннан көрі. Түнде кейбір жерлеріне тимей қалады, оны сіздер байқамай қаласыздар. Содан таңертең мен өзім байқап тұрам осылай. Жұмыс жасап отырған кезде қай жеріне тимей қалған, сол түнде бояған бұйымдарымды да. Міне осылай беткі бөлігін боядым. Бұл лак өте тез кебеді, шамамен 10 минутта келіп қалады. 10 минутқа осылай қойып қоямын, сосын астын бояймын. Достар, қараңыздар, мен екі слой жақтым. Уже әсер өте басқаша. Ұстаған кезде өте тегіс, әдемі жылтырап шығып тұр, және де қолға жабыспайды. Мінекі, достар, осы лакты қолдансаңыздар болады. Не үшін мен бұны соңғы екі слойды жағам? Себебі бұл лактың бағасы арзан емес, нарықта әжептеуір қымбат тұрады. Сондықтан мен лакты үнемдеу үшін ең бастапқы 3-4 слойды кәдімгі строительный болмаса акцентаның лактарымен бояп аламын, сосын сыртынан осы лакты жағамын. Ең соңғы екі слой қалған кезде осы лакпен бояймын. Сол кезде өте әдемі шығады, тегіс, бір тегіс. Ұстаған кезде де қолға өте жағымды, сонда әдемі шығады. Сондықтан осы лакты қолдансаңыздар болады. Мінекі бүгінгі мастер-классымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, комментке жазыңыздар. Және де видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар.